алтайда тікұшақ жоғалды куәгерлердің айтуынша әуе көлігі теес өзеніне құлаған көрінеді бортта бес жолаушы болған оның ішінде алтай үкіметі басшысының бұрынғы орынбасары анатолий банох пен шеф пилоттың жұбайы да бар жоғалған тікұшақты іздеуге жүзден астам маман 40-қа жоқ техника жұмылдырылды құтқару операциясына ауа райының қолайсыздығы кедергі келтіріп жатыр қазір оқиғаға қатысты қылмыстық іс қозғалды